Енді бүгінгі айтыстың соңғы жұбы Абай елінен келген аузы дуалы ақын Серік Қалиев, Қаратаудан келген қазақ айтысының аруанасы Алтынкүл Қасымбекова. Дәстүр бойынша әр жұптың өз тақырыбы бар. Бұл жұпқа біздің айдарлап берген тақырыбымыз бар, ардақты ағайын, экранға шығарсаңыздар. Бұл жұптың тақырыбы қазақ киносының атасы Шәкен Айманов. Еу тұрсаңда іргесінде жел өтінің, маздаған ошағы сен ел отының. Малай сары жасыбай олжабайлар, көтерген ерлік намыс керетуын. Жалғанның қабырғасын қақыр атқан, шоң билер атқан кезде жебетілін. Қарт бұқар мәшқұр бабам ел аман ба, ұрпағын адалдыққа телетұғын. Сұлтан Махмұт Алашқа күн болам деп, сейілтпек болған ұлттың шер опығын. Атыңнан айналайын баян ауыл, бар ғылымға түрен сап беретұғын. Бір туар қанышпенен қосым атам, кен ашқан ойлап ұрпақ келер күнін. Ақышып алтын адам тауып берген, сақтан тартып тарихтың терең түбін. Айтыстың шын жүйрігі Иса ақын, жыр айт десе желмаядай желетұғын. Майра ән шырқағанда бұлбұл тыңдап, сырнайдан сазды әуен теретұғын. Прозаның басында Жүсіпбегің, Мұзапар балға бала теңер тілін. Бұл тізім таңға айтсам таусылмайдау, жөн болар жыр нөсерін селетуім. Ассалаумағалейкум текті жұртым, тарландарды шақырған елеп бүгін. Керегелі қазақтың мақтанысын кереметтер тудырған керекуім. Елсің ғой тағылымыңды тұмар қылып, жерсің ғой тәу етуге келетуім. Келгенде әулиата мекенінен, Алтынгүл жүрмес ешкім жетегімен. Байсалды бір бәйбіше болып қапсың, биліктің бишігіне жеке мінген. Жассың деп мына мені таңдап апсың, қарқыныма шығар деп жетеуінен. Бейсекеңде айтыспақшы болған еді, жігітпін деп қыз қадірін жете білген. Ыдырысып сер ағамда дәм етіпті, елудің дәм татсам деп шекерінен. Гитарамен жүрегіңді жаулайды екен, үлкендерге алдын ала бекер күлгем. Алт ағамның алтынын алып алған, шынында да мықтысы екенмін мен. Обалым аман жолау саған болсын, жақсы айтыс шығат деген екеуіңнен. 100 жылда бір орайы келген кезде, бір қызық көріңіздер екелуден. Керім сал көкірегіңнен самал саулап, қызсың ау саған қонған даладан бақ. Жас кезіңде толған айдай болып едің, содан бері өтті қанша заман аунап. Нарықтың кезінде де қызыл қысылмадың,
томпақ құрдас жолыңды дара жалғап, алтынды тот баспайды деген сөзді шығарған секілді ғой саған арнап. Аламанға әкелген мақтаптыңнан, баптаптыңнан, ей алтынгүл сұлу осы мақтап тұрған. Жанарың жасыбайдың айдынындай, тереңіне тұңғиық сақтап тұрған. Солқылдап ақтоғайдың қайыңындай, аққудай көз тартады әппақ тұлғаң. Теппетөс ақ білегің ақмақтай, кезің жоқ ақ дидарын аптап құрған. Тұлғаңа қара белел күтіп отыр, сандуғаштай сайрар деп баптап нудан. Ал енді алтынгүлді бір тыңдайық, өлбіреп үзілуге шаққап тұрған. Үстінен түсіп отырмыз Керекудегі тойлардың. Ескі ақындар керек деп халқым-ау бізге байландың. Айтысқа ерте келгендер жайлы орынға жайландың. Тұрып тұрған көрермен аяғыңнан айналдым. Атаның алдым алғысын, ананың алдым алғысын. Қабағын бізге жібітсін қасқайып тұрған қарлышың. Исініп әлдей үніме, сүйсініп сәби қалғысын. Ертістің екі жағасы жырыма құмар қандырсын. Торайғыр баян ауылдың тарихын білер әркісің. Мәшһүр Жүсіп Көпейдей тарихта қалдың әнкісің. Ақтоғайда естайың, Ақкөмей әнге салдышын. Желдірмесі Исаның бойымды билеп алдышын. Киноның тұнық тұнбасы, ұлтымның ұлы тұлғасы, Шәкенді туған қалқысың. Жүсіпбек Аймауытовтың арманы қылған қалқысың. Жетіліп келет жеткіншек, Аспанбектей тау мүсін. Ұлдарың бар нар мүсін, қыздарың бар бал мүсін. Алладан соң сиынар алдияр қалқым армысың. Ал енді саған келейін, келгенмен бірақ не дейін. Естайдай тұрсаң ән арнап, қорландай тыңдап көрейін.
селдей боп соқсаң бұзылып, бөренедей бөгеймін. Жігіт болсаң қызынып, сызылып жауап берейін. Көргенді елдің қыз едім, өсірген ердің мерейін. Алты шалды қатырып, оза шауып кеп тұрсың. Жастығыңды білдіріп, қоза шауып кеп тұрсың. Көздеріңе қарасам, өртейтіндей оттылсың. Сөздеріңе қарасам, мақтауға толы шоқ тілсің. Мақтамен бауыздардай боп тұрсың. Сен сұлусың дегенге үзігіп кетер мекенмін. Өз-өзіме Құдай-ау қызығып кетер мекенмін. Түлкі алдаған қарғадай қызынып кетер мекенмін. Ауға түскен сазандай сүзіліп кетер мекенмін. Тоқпан жүліктей қыз едім, мүжіліп кетер мекенмін. Қыпша белім қиылып, үзіліп кетер мекенмін. Жасымнан естіп келемін, баяғы әңгіме тағы жыр. Толықсың деп айтатын тыртақайлар әлі жүр. Томпақ қыз боп танылғам, сол алтын күл әлі гүл. Қыз күнімді азам демегем, Алланың берген бағы бұл. Немерелерім жанымда, азба дейді жарымда. Серік-ау, сен сабыр қыл. Денсаулығым бабында, 50-ден асқан шағымда. Салмағымды айтпай әрі жүр. Қайтадан байға тимеймін, енді маған бәрібір. Бұл сөзіңе келмейді жай қарағым, ел қолдаса қосылып бәйге алармын. Тырақай десең дағы ірілердің жерінде келбес менің майдалаңғым. Мына залда орын жетпей тыңдап тұрғандардың аяғын пайдаландың. Ал мен үшін тұрғандардың қол соққан құрметіңнен айналамын. Бұл елдің жігіті ер, қызы жібек, көрмеген тектілердің ізі жүдеп. 90 толғап теңеумен көмкөрсем де, ағайын менде ойдың бұзығы жоқ. Бәрібір дедің бекен қыз күніңде, мырзаңның тағыларда жүзігі боп. Бәрібір дегенің қиын болдау, бәрібірдің мағанда қызығы жоқ. Қырандай шүйілейін деген едім, байқасам камзолыңның қызылы көп. Бұлданбай қонған бақтың құны болмас.
қиналмай жаққан оттың қызуы жоқ. Ала бір түп кетіп ғой жүзің бірден, ей аумайсың қырдағы оу қызыл гүлден. Маған бәрібір деп бәрінен күдер үзбе, жаз өтіп келмейді ғой күзің бірден. Айтыстың қаранары, айтыстың бейсекеңде, искесем деп ниетін бұзып жүрген. Бұл айтыстың аққуы өзіңсің ғой, айдында кәккуәніне үзілдірген. Алты бірдей алдырмай ақиыққа, қалиыптың жанында жүзіп жүрген. Сүрінбей өтейікші еу бәйгі өмірден, не жетсін сыйласқанға сай көңілмен. Теңесем де жарасар ұлжанға да, салыстырсам құралай айгеріммен. Алтын жылда құрдас жарқырап аман жүрші, ешқашан көрінбесін қайғыңнен. Бәрінде қалжың үшін айтқаным ғой, тарыдаймын табармын қай жеріңнен. Біреудікі біреуге қыз көрініп, біреудікі біреуге ай көрінген. Әзілді осы жерден кіліт бұрып, еу салмақты сөз айтайық, еу сырық тұрып. Экранды дүзе деген ұлыларым, ұстанған дәстүрменен құрып тынық. Әлем желі ұрпақты баулып жатыр, тәрбиеңді салмасаң құлып қылып. Бесіктегі баланы жұбатам деп, соткыға алдық бәрін жуық қылып. Кітапты оқымайтын жастарыңыз, телефонға алдық қой құнық тұрып. Есімізді шығарып жылатпасын, эфиріңді алғандар күліп тұрып. Әлеуметтік желіге саққарайық, әлеуетті түтпесін түбіт қылып. Экранға айтыс күй әнің шықсын, болашаққа қарасаң үміт қылып. Тарих дәстүр тіліңмен ділділемес пе, қазақты ұстап тұрған ұлыт қылып. Шәкендер киномызды іргелетті, өнерді идеологиямен беретті. Тақиялы періште тайлақ болып, бойдақтықтан құтылуды үндеп өтті. Алдар көсе сараңды зарғақ сатып, атаманның ақыры ашты тыңдеректі. Абай жолын түсірем деген екен, Мәскеуде ердің құнын кім төлетті? Ал бүгінгі киноңның сыйқы қандай, боқтық сөз киноңызға бірге кепті. Ата-анасы отырып, ұл қызымен фильмді көре алмайтын күнге жетті. Экранның бетінің ұяты да кешегі шәкендермен бірге кетті. Уақыт дегеніңе бағынбайды, бір ойды бір ойға ұзғап қалыңдайды. Шәкеннің шедевр киносымен қазақ фильм тереңге тамыр жайды. Өнердің тарлан еді Әмин апам киносын қалай едім сағынбайды. Сен де ұқсап тұрсың ғой сол апама, бір күлсең жүректі отың жалындайды. Кәлекей бір күліп көресің бе, әйтпесе кастингке алынбайды. Бүгінде де бойдақтар қаптап жүр ғой, сон ойласам шегеді жаным қайғы. Сен де ойнап көрсеңші бір кинода,
уайымға мына ел Әмин апаңдай қабылдайды. Сен жақсы рөл ойнап шыққан менен киноңа көрермендер сабылмайды. Өйткені 100 жылда бір туатығын Аймановтай режиссер табылмайды. Көрдік қой тарақталған ақау тарам жолды, әлсізден әлді алатын заман болды. Бірінші рет жұптап ек бейсенбімен, ол кісі де созып ет маған қолды. Араға серік келіп килікті де, бар бәленің бастауы содан болды. Неге мені алтын күлден айырдың деп, көңілі бейсекеңнің жаман болды. Кім біледі ішінен бір-екі рет қайырып талған шығар аман жолды. Айырылып бейсекеңнен кеткендігім сен үшін қайырлы бір амал болды. Сақынада жас иісті иіскесем деп көңілі бейсекемнің алаң болды. Бір кем дүние дегенің осы екен ғой, асқанда 75-тен обал болды. Жүйрік біз көмілмейтін ақау шаңына біз, несіне айтар сөзге тарыламыз. Әңгіме шалдар жайлы болғаннан соң, бір әзілдің айтылар шағын ағыз. 80-дегі екі атам пенсия алып, кеттік депті саунаға шомыламыз. Арқамызға массажда жасатамыз, құрысқан тырысқаннан арыламыз. Ақшаң болса онда қыздар көп дейді ғой, мойнымызға бір-бір гүл тағынамыз. Сонда тұрып бір атамыз былай кепті, көнбейміз десе қыздар нағыламыз. Екінші атам қатты ойланып қабақ түйіп, көнбеймін десе қыздар нағыламыз. Тағдырдың салғанына бағынамыз. Менің қорқып тұрғаным ол емес қой, көнеміз деп қалса егер нағыламыз. Әр әзілдің астарында ақиқат бар. Үлкендердің емес қой бәрі дабыз. Бәрі емес кей атаның сыйқосындай, тал түсте тура жолдан жаңыламыз. Осындайды көргенде 300 жылын ойлайтын мәшһүрлерді сағынамыз.
алтын күлді Әминаға тең дедің, бұған жауап беруді мен жөндедім. Көрген кезде көңілімді көтерер тақиялы періштемсің сен менің. Байысам деп ойламайтын бәйгі алып, қыз жібегі тарихыммен байланып, СССР-дің қайнап тұрған кезінде атаманды түсірген ғой айманып. Мынау ұлтым ұстайтындай айнағып, шадияр боп сатқарған ойланып, бар әлемге қазағымды дәлелдеп кеткен жоқ па киносымен айманып. Ал қазіргі киноларың лайланып, қалталары толса болды майланып, ұрпағыңды ойлап жатқан ешкім жоқ, мидың ішін кеміргендей майда құрт. Әттең бәрін бір шыбықпен айдар ет, тірі болса тайманыппен айманып. Рас сөзім құрметтеймін бас ұрып, жақсы жансың қайтем оны жасырып. Ертең менің туған күні досымның, кетейінші атағыңды асырып. Мен Жамбылдан келгеннен соң ырымдап, құндыз бөрік алып келдім асыл жұрт. Бұл досымның жүзі төмен қарамай, абыроймен тік ұстасын басындық. Жүз жасаған жыр бәйтерек Жамбылдай, Алла саған ғұмыр берсін ғасырлық. Шалдарда да болады биік арман, тері ғой олар әбден иғанған. Сенің аппақ бетіңде арман бар ма, 80-дегі жігіт кеп сүйіп алған. Шабытпен толықсыған жыр келеді, өзіңді ай көреді, күн көреді. Жігіт деп неге айтпаймыз бейсекеңді, әйтпесе саған қалай гүл береді. Бетіңнен бір сүйген жігіт қойай, 90-ында айтысып үлгереді ауай. Кигіздің басымызға бөркіңізді, бөркіміз ашып тұрма көркімізді. Жамбылдың жасына жет деп жатырсың, ақ тілекті ақтарып шерті бізге. Аман есен жетейік сол жасқа біз, жүректегі сөндірмей өртімізді. Бәрі де бір Алланың қалауында, бізге кім бере қойсын еркімізді. 99 жасыңда кетіп қалып, бозып жүрме керекудегі сертімізді. Көңілім еркертістей тасынуда, болмайды оны жұрттан жасыруға. Құрдастың ақ тілегі құт емес пе, адамның жетпесе де жасымынға. Қасиетті мекенде туған күн деп, жақыт жүрің мінекей шашылуда. Бұл өзі тарихи туған күн ғой, керекуде мәртебемді асыруда. Өзіңдей дәу алтын бұйырып тұр, айтыстың мынау алтын ғасырында.
Ертінен замананы айықтырған, адам аз арамза көп қайып қуған. Байлығыңды енді ешкім тонамасын, 30 жыл із жасырып тайып тұрған. Еңбекші мамандықтың жылы дейді, солар ғой маңдай тері тамып тұрған. Тракторшы, дәнекерші, құрылысшы бар ма, қол соғып қойыңдаршы, халық тұрған. Марапатты осылар алу керек, еңбектесе еміреніп жанып тұрған. Айыппұлдан көз ашпайтын болды халық, заманға жан, заманға жөн заңды лайық қылған. Еңсесі жұмысшының көтерілмес, тапқаны артылмаса айыппұлдан. Атыңнан айналмадым Павлодар, айналмадым деген сөзде мағына бар. Айтысқа барған сайын Аспанбегің қарсыластан сынменен шағым алар. Тарихың күн келгенде біргелеріміз, басыңа күткен бағың тағы қонар. Керекуде ертістің бойында бұл сүйіншілер тойыңыз тағы болар. Қазаққа алтын ғасыр қайта келіп, ақ тілегі елімнің қабыл болар. Жаңғыртып шаңырақтың жыр сарайын, көсіліп құлагердей бір шабайын. Ең алғаш салған енім ақсис еді, әніне жаяу мұса бір салайын. Ағайын мұнда отырған қолдағасын, қалайша ақындарың толғамасын. Алдыңнан тілеген күн жарық болып, жамандық кесапатың жолда қалсын. Ақ тілек керекуге жеттім алып, отырмын тарландармен топты жарып. Ағайын осы менен аяқтайын, тойыңа керекуге кеп тұралы. Аман бол өсіп өніп ұрпағыңмен, түлігін текті жерде текті қалығай. Таудың келгенде баурайына әуелетіп бір әнге салмаймын ба ой қалқымай. Дүрілдетіп құрдасым әндеткенде мен дедімнің көңілін аулайында ой қалқымай. Алғашқы рет мен көрдім бұл өңірді, жайлап алдың кереку жүрегімді ой қалқымай. Ақындықтан бұрын мен анамын ғой, айтып кетем еліме тілдегімді ой қалқымай. Той думаннан босамасын есік төрің,
Адал болсын ішкен ас несіптерің, ой қалқымай. Біздер айтқан бабалар қайтып келер, босамасын сәбиден бесіктерің, ой қалқымай. Ой жаным, қой жаным, тұрмаймыз ба? Алтын елдің уақытын ұрлаймыз ба? Ой жаным ай. Ой жаным, қой жаным, тұр кетейік, өзімізді жастарға үлгі етейік, ой жаным ай. Көңілі көрерменнің ей толам екен, адам деген өмірге қонақ екен. Мәшһүр атам кешегі айтып кеткен, алашқа бақыт құсы қонар мекен. Жанымай дегеніңде мына менің жүрек гүлім қалайша солады екен. Сол бетіңнен бейсекең сүйіп кетті, оң бетіңнен сүйсем ай болар мекен ай. Болды. Болады. Алтын гүл. Сүйем десең серігау асыға көр, қорқақтамай алыстан жасыма кел. Бірақ та рұқсат жоқ бір сүюге, алдымен бейсекеңнің жасына кел. Ай бәрекелді. Қошемет ардақты ағайын.